Қазақ-Қытай шекарасы ашық деген ақпарат әлеуметтік желіде желдей есіп жүр. Мынау Қытайда коронавирус деген індет оба қатты тарап жатқан кезінде, Қазақпен көрші Иран оба індетінің екінші ошағына айналғанда, Қазақпен қарым-қатынасы жақсы Корея мен біздің ұшақтарымыз ұшып тұрғанда, және Қазақтың екінші бір көршісі Иран оба індетінің үшінші ошағына айналғанда, тұтас Еуропада Италияның өзі тұтас солтүстігін құрсаулап миллиондаған адамды карантиндеп жатқан кезде, ал Франция мен Германияда адамдар коронавирустан жаппай өліп жатқан кезде, біздің билік Қазақ пен Қытай шекарасын неге жаппай отыр? Мынау әлеуметтік желіде тарап жүрген мынау қағаз, ол өте қорқынышты. Міне, басында Қытайдың кәдімгі қызыл таңбалы құжаты тұр. Оны міне әлеуметтік желіден барлықтарыңыз табаласыздар. Енді осы ақпаратты мен сіздерге оқып берейін. Қытайшасы: Синьцзян Уйгур Қорғаны Жинжи Кайфа Чүй Гуанли Уйян Хуй Куан Гуанли Жүй дейді. Шыңжан Уйгур автономиялы өлкесі Қорғас экономикалық даму ашу районы басқару комитеті шекара басқару бюросы дейді. Жаңағы қағаздың төбесіндегі қызыл жазу, одан кейін астында қара жазу: Шинжан Уйгурцзы Чүй Коргосы Жинжи Кайфа Чүй Гуанли Уйян Хуй Кунгау дейді. Жоғардағы мекеменің хабарландыру дейді. 2020 жылдың бірінші нөмірлі құжаты дейді. Ин сәнье барышы Қазақстан Конхогоды Фадин жері Годжи Фуниже сәнье 21 жы сәнье 23-ші Қазақстан Конхогоды Фадин жері Нау Луцы же Гэнжи Чунха Ремин Конхого Чэнфу Хэ Қазақстан Конхого Чэнфу Гуайю Чунха Бенжин Куан жи жи чи гуанли жи дуды шедин 2012 年6月6日与北京哈萨克斯坦努尔奥尔科安2020年3月8日关闭一天3月21日至3月23日关闭三天经2020年3月5日哈萨克斯坦共和国霍尔戈斯边防检查总队与中方边防检查合作会有商定霍尔戈斯中以努尔绕尔哈科安于2020年3月8日关闭一天3月21日3月23日关闭三天期间霍尔戈斯铁路库安正常开关中华霍尔戈斯国际边境合作中心持续关闭的霍尔戈斯经济开发区库安管理局2020年3月7日的在家里点卡萨克斯坦面不如何报家里巴斯坦8 март Қазақстан Республикасының заңды халықаралық әйелдер мерекесі болуына байланысты 21 наурыз және 23 наурыздарға аралығы Қазақстан Республикасының мемлекетінің заңды мерекесі наурыз мерекесі болуына байланысты Қытай Халық Республикасының үкіметі мен Қазақстан Республикасы үкіметінің Қазақ-Қытай шекарасы және шекарасы және оны басқару ережелерінің келісімі 2012 жылы 6 июньде Пекинде келісілген келісім бойынша Қазақстан Нұрлы жол шекарасы 2020 жылдың наурыздың 8 күні бір күн жабылады. Наурыздың 21-нен наурыздың 23-іне дейін 3 күн жабылады. 2020 жылдың 5 наурызынан бастап Қазақстан Республикасы Қорғас кедені шекара шекаралық қызмет тексеру бас отряды менен Қытай жақтың шекаралық қызмет тексеру қызмет группасы ақылдаса келе мынаны шешім етті. Біріншісі, Қорғас Қытай жақ шегені кедені менен Нұрлы жол Қазақ жақ кедені 2020 жылдың 8 наурызында бір күн жабылады. 21 наурыздан 23 наурызға дейін 3 күн жабылады. Екіншісі, дәл осы барыста Қорғас темір жол кедені қалыпты жұмыс істейді. Қазақ және Қытай Қорғас Қорғас бекеті шекаралық экономикалық селбестік орталығы үздіксіз жабық болады. Мына жазу өте ұсақ, мен үлкейтіп оқиын. Я үздіксіз жабық болады дейді. Қорғас экономикалық ашу аймағы шекара қызметін басқару бюросы, басқару мекемесі дейді. 2020 жылдың 3-ші наурызы дейді.
міне сіздерге мына таңбасын көрсетейік. Мынау міне, мінекейіңіз, міне анық көрінді. Міне өстіп тұрып жариялап отырған осы әлеуметтік желідегі ақпарат шын ба? Осы әлеуметтік желідегі ақпарат қаншалықты шын? Сондықтан мен бұл жерде Қазақстанның құзырлы мекемелерінен бұл ақпараттардың рас өтірігін дәлелдеуді сұраймын. Егер бұл ақпараттар өтірік болатын болса, онда осы ақпараттарды терістесін. Егер шекара қызметі расында жабық болатын болса, онда халықтың көңіл күйін тыныштандырсын. Жабық еді, алаңсыз болыңдар деп. Ал біз коронавирустың қаупінен тұтас қазақ халқы қазір үрей ішінде жасап отырмыз. Қытай сияқты миллиард болсақ екен, жартысы қырылып қалса да 500 миллионы тірі қалатын. Біз жер жүзінде 18 ақ миллион қазақпыз. Оның 6 миллион да 7 миллионы шетелде жүр. Оның 3 миллионы Қытайдың жаңағы тозақтықтан айырмасы жоқ, мынау фашистік концлагері бар жерлерде өмір сүріп жатыр. Оның қанша жүз мыңы түрмеде. Ал есептей бер. Енді міне жерде осы әлгінде ғана 53 минут бұрын әлемге әйгілі CNN ақпаратында коронавирустан өлген адамдардың саны 4 мыңнан асты деп міне кәдімгі CNN-нің ақпаратында жазып отыр міне. Live up this coronavirus death toll passes 4,000 worldwide дейді. Дүние жүзі бойынша қазір коронавирустан өлгендердің саны 4 мыңнан асты деп отыр. Міне бұл CNN-нің ақпараты. Ал 3 сағат бұрынғы New York Times-тың ақпаратын қарап жіберейік. Кәне 3 сағат бұрын коронавирус live update дейді, яғни тірі жаңағы соңғы жаңалықтары дейді. Міне көріп жіберейін. Қазір Нью-Йорктың өзінде шұғыл жағдай жарияланып жатыр, білесіздер, коронавирус туралы. Бұл да 4 мыңнан асқандығын қорқынышпен жазыпты. The New York State announced that the first cases only a week ago. Ең бірінші Нью-Йорктағы бірінші тіркелген оқиға бір апта бұрын ғана жарияланып еді дейді. Қазірдің өзінде дейді 140-тан астам оқиға тіркелді дейді. Яғни бір аптаның ішінде Нью-Йоркта бір ғана адам болған, бір аптаның алдында қазір 140 адам дейді. Міне дамыған Американың өзі шам. Жақсы бауырлар, біз мынау шұғыл жағдайға байланысты тікелей эфирімізді аяқтаймыз. Қалған эфирдің жалғасын шамасы жарты сағат, бір сағат мөлшерінде жалғастырамыз. Сау болыңыздар. Коронавирус туралы айтатынбыз. Бұл хабарды естіген барлық қаламгер, журналист атаулы мемлекеттің құзырлы мекемелерінен осы сұраққа жауап беруді талап етіңіздер. Жабық болса жабық деп көңілімізді тыныштандырсын, ашық болса жабуын талап қылайық. Барлығымыз аман болайық.